Еуразиялық даму банкі суды үнемдейтін технологиялар үшін 10 миллион доллар бөлуге дайын. Банктың басқарма төрағасы Николай Подгузов осылай деді. Мемлекет басшысының қабылдауында болған ол, суды есепке алатын жобаларға да 400 миллион доллар құюға әзір екенін айтты. Еуразиялық даму банкінің ел экономикасына бағытталған инвестициясы 2 жылда 1 миллиард доллардан асқан. Қасым Жомарт Тоқаев елімізде банк қолдау білдірген инфрақұрылымдық жобалардың маңызды екенін ерекше атап өтті.